17 қарашадан бері билікпен жағаласқан ереуішлердің талабына ресми Париж мойынсынуға мәжбір. Тіпті жанармай бағасын жарты жыл бойы көтермеуге уәде берді. Франция премьері Эдуард Филипптің айтуынша, ешқандай салық елдің тұтастығына қауіп төндіре алмайды. Après avoir entendu cette demande exprimée, біз президент Эммануэль Макронмен бірлесіп шешім қабылдадық. Бірінші қаңтардан бастап күшіне енетін салықтың үш түрін алты айға тоқтаттық. Барлық тараптың ортақ талқылауынан соң ғана реформа күшіне енеді. Ұлттық деңгейде салық жүйесін өзгерту бойынша пікірталас ұйымдастырамыз. Ол 15-ші желтоқсан мен 1-ші наурыз аралығында өтетін болады. Дегенмен француз билігінің бұл ұсынысы сары жиделілердің көңілінен шықпады. Керісінше, осы сенбіге жоспарланған ереуіл бұрынғысынан да зор болмақ. Олар мораторий көз алдауғана дейді, сондықтан реформаны түбегейлі болмағанын қалайды. Үкіметтің ұсынысы жеткіліксіз. Наразылық шарасына шыққандардың арасында жастар, жұмысшылар, тіпті зейнеткерлер бар. Барлығымыздың мақсатымыз бір – жалақы мен зейнетақыны көтеру. Ал жанармайды уақытша қымбаттатпаудың қажет жоқ. Оның бағасын ешқашан көтеруге болмайды. Осыдан үш апта бұрын Франция президенті қоршаған ортаның климатын жақсарту үшін жанармай мен дизель отыны қымбаттайды деген мәлімдеме жасады. Таудың басы осы. Наразы халық көшеге шығып, ереуіл ұйымдастыра бастады. Соңы тәртіп сақшыларымен күреске ұласты. Олар ереуішлерді көз жасаурататын газ қолданып тарқатпақ болды. Ал жұртшылық автокөліктерге от қойған. Салдарынан 4 адам көз жұмды. 133 адам жарақат алып, 412 ереуші темір торға қамалды. Наразылық акциясына келген шығын шаһар әкімшілігінің есептеуінше 4 миллион евроға жеткен. Ал шыққан ереушілер 8-ші желтоқсанда тағы көшеге шықпақ. Profitez de ce moment d'audience pour avec vous. Ереуілді тоқтатуға шақырамын. Экстремистерге ілесіп, қала көшелерінде акция ұйымдастыруды доғару керек. Ланкестердің елге жаманды ойлайтына айдан анық. Салдарынан қарапайым халық зардап шегіп жатыр. Франциядағы жаппай ереуілге шыққан халықты ақ үй басшысы Дональд Трамп та қолдайды. Өйткені бірер жыл бұрын Париж келісімінен шығу туралы өз шешімінің өте дұрыс болғанын айтады. Себебі америкалық жұмысшылар мен салық төлеушілер өзге елдің ластанған ауасын тазалау үшін қалтасынан ақша шығаруға міндетті емес. Менің осыдан 2 жыл бұрын қабылдаған шешімімді Франция халқы түсінгеніне ризамын. Париж келісімі тиімсіз. Құжат мүше елдерге климатты реттеу үшін жанармай бағасын көтеруді міндеттейді. Мен де таза ауамен демалып, таза су ішкім келеді, бірақ біз Америкада ешқандай салықсыз-ақ қоршаған ортаны қорғап отырмыз. Климатты жақсартуға жұмсалатын қаржы неге халықтан жиналуы керек? Дональд Трамп Франция президенті Эммануэль Макронның саясатын твиттер арқылы осылай сынға алды. Ал Ресей тарапы болса, Франциядағы журналистердің өміріне алаңдаулы. Себебі наразылық шаралары жөніндегі хабар таратушы RT телеарнасының 12 тілшісі жарақат алған. Ресей сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Мария Захарова Франция билігін журналистердің қауіпсіздігін қамтамасыз етуге шақырды.